Ал Қарағанды қаласында қатты соққан боран ғимараттың шатырын ұшырып кетіп, бірнеше нысанды байланыссыз қалдырды. Құлаған жабын байланыс желілерін үзіп кеткен. Қазір апат орнында Қазақтелеком компаниясының мамандары қалпына келтіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша, дүлей жел ғимараттың 700 шаршы метр шатырын тұтас жұлып алған. Сонымен қатар Октябрь ауданындағы 5 қабатты тұрғын үйдің 100 шаршы метр шатырын да ұшырып әкеткен. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Судан звондады, біздің абонентский линия, Қазақтелеком үзіліп атыр деп. Осында келдік, қазір қарап, қазір шараға қолдануға келдік. Қазір материал кеп, бәрін жалғаймыз, восстановим.